Ақтауда Қасым және Жомарт есімді егіздер тұрады. Балаларға бұл есімді әжесі қойған. 13 жастағы балдырғандарды сыныптастары 3 жылдан бері президент деп атайды екен. Егіздер қазірдің өзінде 3 тілде еркін сөйлейді, математикаға жүйрік. Мемлекет басшысының есімін еленген оқушылармен әріптесім Тойгүл Нұржанқызы кездесіп қайтты. Қосылға бұл есімді әжесі тектен тек қоймаған. Егіздермен мемлекет басшысы бір айда туыпты. Қазір Ақтау қаласындағы нөмір 11-ші мамандандырылған физика математика лицейінің 8-ші сыныбында оқитын олар болашақта дипломат болғысы келеді. Президентіміз сол 2009 жылы осы сыртқы істер министрлігі болды, жұмыс атқарғаны, одан алдын жа премьер-министр болды, одан жа Қытайда посольствода жұмыс жасағанын көріп, өте білімді екенін, сосын жа бес тілді емін еркін қолданып сөйлей алатын болғаннан кейін, сондай бол білімді болсын, өте сондай адам азамат болсын деп, сол ұрымдап әжесінің қойып кеткен бір несі бар еді. Балалардың әкесі қазірдің өзінде егіздердің бойынан саясаткерге тән салмақтылық пен ұстамдылықты байқаймыз дейді. Қасым мен Жомарт оқуда озат, математика мен ағылшын тілін сүйіп оқиды. Егіздер таяуда ғана Дубайда өткен конкурста бақ сынап, жүлделі орынға ие болған. Олар өздерінің шығармашылық қабілеттерімен танымал. Осы жазда Дубайға Асыл Арун компаниясы атынан барып сайыстарға қатысып келді. Және ағылшын тілі пәнінен өте жақсы көрсеткіштерімен сабаққа қатысып отырады. Біз мақтан тұтамыз. Қасым мен Жомарт отбасындағы тұңғыш перзент. Егіздер ағылшын тілінен бөлек, француз және қытай тілін үйренуге күш салмақ. Ақтаулық балалар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлымен кездесуді қалайтындарын да жасырмады. Маңғыстаудан Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Жаткам, Атамекен Бизнес.